Күреспеңіз, жай ғана өмір сүрші. Жүзіңізден тек күлкі көрінсінші. Шамыңызға тиетін пенде көп қой, жаныңызда жүр, білем не бір сыншы. Жақсылықты дәріптей біліңізші, жамандыққа бой бермей жүріңізші. Күреспеңіз өмірмен, шайқаспаңыз, рахаттанып, жай өмір сүріңізші. Жасамаңыз құбыжық ойдан елес, өмір дейтін шайқасар майдан емес. Ғажабы көп өмірдің жер бетінде тек зұлымдық тамырын жайған емес. Көңіл дейтін құт қашқан үйіңізден, адам шошыр күйгелек күйіңізден. Қолдан жасап алғансыз қиындықты, бәрін ауыр қабылдап миыңызбен. Сабырлықпен күтсеңіз істің соңын, жүрген болар едіңіз сыйыңызбен. Мін тағасыз, замандас, кімге қалай, жүрген жансыз жылуға мүлдем қанбай. Ойыңызды түзеңіз, сөз түзелер, өзіңізді шыңдаңыз күнде танбай. Жақсыңызды көрмейсіз, күнде бір рет нәпсіңізді жомалап жүндеп алмай. Өмір қиын тереңге бойлағанға, өмір оңай, оңай деп ойлағанға. Не күтесіз басқадан? Миыңыздан негативті өзіңіз жоймағанда. Елге дастан етпеңіз зарыңызды, жүректерде лауласын жалын ізгі. Ниетіңіз болмаса өзгеретін, реттеп бермес біреуге халіңізді. Жамандықты шақырып мұнша неге, шүберекке түйесіз жаныңызды. Бір Аллаға тәуекел етіңіз де, күнелтіңіз, базар қып барыңызды. Тілек қостым, замандас, бүгін сізге. Хақ тағалам жесін деп, қамыңызды.